Қостанайдағы облыстық балалар ауруханасының күрделі жөндеу жұмысы 3 жылдан бері аяқталмай келеді. Салдарынан науқастар талапқа сай келмейтін нысанда емделуге мәжбүр. 2020 жылы құны 1 миллиард 200 миллион теңге деп белгіленген жөндеу 1 жылдан соң аяқталуы тиіс еді. Алайда жұмыс мерзімде бітпегендіктен тапсырыс беруші мен мердігер соттасып, құрылыс мүлде тоқтап қалды. Бүгін аймаққа сапар барысында сенатор Сергей Карплюк осы нысанда болып мәселені шешу жолдарын жауапты мамандармен талқылады. Сот барысында қос тарап бейбіт келісімге келген, бірақ жұмысты жалғастыруға 3 жыл ішінде бағаның өзгеруі мен мемлекеттік сатып алудағы қағазбастылық кедергі болып тұр. Юридически законодательные изменения в мемлекеттік сатып алу туралы заңға көптеген өзгерістер енгізіліп жатыр, бірақ бәрі мінсіз болып кетті дей алмаймыз. Өткен жылы бюджет қаржысын қомақты бөлуге игерілмей қалды. Бұған басты себептердің бірі мемлекеттік сатып алу туралы заңдағы олқылықтар, сондықтан оны әлі де жетілдіре түсу қажет.